10 жылдан бері жалғасып келе жатқан даудың жаңа қыры ашылды. Қазақстанды сотқа берген молдовалық әкелі балалы статилердің талабы шектелді. Бұл жайында әділет министрлігінен белгілі болды. Күні кеше Вашингтон соты бизнесмендердің арызын орынды деп тауып, Қазақстанға әлемнің түкпір-түкпіріндегі активтерін көрсетуді бұйырды деген ақпарат таралған. Анықталғандай, бұл жалған мәліметті статилердің өздері таратқан көрінеді. Тіпті сол ақша АКШ соты өткен 11 тамызда кәсіпкерлердің сұрауын негізсіз деп танып, еліміз жайындағы ақпараттарды ашу туралы талабын шектеп, олар сұраған мәліметтерді 4 есе қысқартқан. Стати негізгі төрелік шешімді алаяқтық жолмен алғанына қарамастан, Қазақстан сот ережелеріне сәйкес талап етілетін ақпаратты ашуға дайын. Біз статидің сұрауларына қарсылық білдірдік. Өйткені олар осы ережелерді бұзды. Нәтижесінде 182 тармақ бойынша құжаттарды ашу туралы статидің алғашқы сұрауы 40-қа дейін қысқартылды және қазір сотпен қосымша шектелді. Қазақстан қолданыстағы заңнамамен рұқсат етілген өзінің заңды құқықтарын, әсіресе стати сияқты қылмыскерлерге қарсы сот процестерінде толық көлемде қорғауды жалғастырады.